Саламатсыз ба, құрметті әріптес. Енді Hand Animation программасымен жұмыс істеу үшін осы программаның ссылкасын мен сіздерге жіберіп қоям. Соны орнатып алғаннан кейін осындай қоңыздың белгісі шығады. Сосын осылай ашылады. Енді осы ашылғаннан кейін ең бірінші мынандай квадратик тұрады. Осы жерде біз енді тексттен бастап жазамыз. Текст дегенді алып келдік осы жерге. Қазақ тілі. Мына жерде тұрған мына стрелканы міндетті түрде өшіріп отырасыздар. Тағы да келесі сөз жазамыз. 7-ші сынып. Өшіреміз. Текст аламыз, тағы да текст айтып келеміз. Сабақтың тақырыбы көнерген тақырыбы Абай Құнанбай. Қисайық. Абай Құнанбайұлы. Мынаны өшіреміз. Стрелка бізге керек емес, міндетті түрде өшіріп отырамыз. Сабақты әзірлеген әзірлеген аты жөніңізді жазасыз, мысалға, иә? Кім? Тоңғатарова Арай. Болды. Осылай бірінші бетіміз бітеді. Осылай біткеннен кейін бірінші бетінде қызыл сызық шығып тұрады. Енді сол қызыл сызық шығып тұрғаннан кейін сіз осы жерге ең соңынан мынадай пустой объект дегенді алып келесіз. Қойып қоясыз. Сосын енді осы тұрған жазуларды бір-біріне қосамыз. Соединить етеміз. Мына жерден алып мынаны мынаған қосамыз. Мынадан алып мынаған қосамыз. Мынадан алып связка жасаймыз. Мынаған қосамыз. Мынаған қосамыз. Ең соңында мынаны алып мынаған қосамыз. Болды. Екінші бет. Екінші бетке мына жерге бізге тағы да квадратик жасау үшін маркер страница аламыз. Міндетті түрде маркер страницаны әкелеміз. Мына екеуін бір-біріне связка жасап аламыз. Мына екеуін бір-біріне связка жасап аламыз. Болды. Енді келесі мәтін бойынша бізде Абай, бізге енді Абайдың картинасы керек болып тұр. Сол үшін картина дегенді әкелесіз де, бас жағынан басасыз. Пожалуйста, выберите картинку деп тұрады. Сосын үш нүктені басасыз. Үш нүктені басқаннан кейін бізге керек құжаттар ашылады. Не болмаса дайын Абайдың портреттерін дайындап қоюларыңызға болады өздеріңіз. Мысалға, дайын портретті интернеттен қарауларыңызға болады. Не болмаса тағы қайдан алуға болады, мысалға. Изображениеден алсайықшы. Абайдың портрет жоқ па? Дайындап қою керек еді ғой. Кез келген бір портретті алсаламыз. Сіздерге түсінікті болу үшін. Болды, міне. Өте үлкен болып тұр, кішірейтеміз, мысалы. Кішірейтіп аламыз, не кішірейттік. Болды. Енді осыдан кейін біз не істеуіміз керек? Бізде мына келесі бетіне көрдіңіз, қызыл сызық шығып жатыр. Осы сызықтан біз аспауымыз керек. Ол біздің екінші бетіміз. Мына біз портрет қойдық деп есептейміз. Енді осыларды қайттан связка жасауымыз керек. Ол үшін пустой объект дегенді әкелеміз. Сосын жаңағы маркер страницадан мына жерден связка жасаймыз. Мынаған жасадық. Сосын мынаған жасаймыз. Енді келесі бет.
келесі бет тағы да маркер страница аламыз. Сосын онда мынаны 8 кірсіп аламыз. Болды. Сосын мына жерге жазу керекпіз. Мысалы сабақтың мақсаты. Текстін әкелеміз. Сабақтың мақсаты. Енді мақсатын жазамыз. Мақсаты таңдалған негізінде ақпаратты анықтау. Болды. Мына стрелканы өшірейік. Міндетті түрде өшіріп тұрасыз стрелкаларды. Сосын енді бұл аяқтаймыз. Бұған жаңағы пустой объектін әкелеміз де тағы да бір-біріне связка жасаймыз. Связканы аламыз да мынаны жалғаймыз. Жалғанған кезде міндетті түрде шынжыр шығып тұрады. Мысалы міне көрдіңіз, шынжыр шықты, значит сізде не пайда болды деген сөз. Связка бар деген сөз. Енді бірінші беттен бастап пустой объектілерге біз уақыт қойып шығуымыз керек. Уақыт. Мысалы міне мынау бірінші пустой объектінің бірінші беттегі пустой объект. Үстіне басасыз, жасыл нелер шығады. Тайминг дегенге барасыз, мына жақтағы 0 болып тұр ма, осы жерге 100-ді қоясыз. Не болмаса 200-300 өзіңіз білесіз қаншалықты уақытты қамтығыңыз келеді, соншама уақыт қойып отырасыз. Ең төменгі шегі 100. 100 деген цифраны қоятын боласыз. Енді қараңыз, мынағанды қойып шығамыз. 100. Сосын мұнда қоямыз. Міне. 100. Болды. Енді біз жұмысты сақтаймыз. Файл, экспортировать видео. Рабочий столға сақтайсыз, міндетті түрде атын бересіз. Абай. Сохранить. Файлдың атын тек қана қазақша әріптермен қолданбайсыздар, тек қана орысша қолданасыздар. Қазақ буквалары ішіне кіріп кетпесін. Осылай жұмыс сақталып болғанша соңына дейін күтетін боласыз. Сосын бұл жұмысқа аудио кіргізу, дыбыс кіргізу үшін Camtasia бағдарламасына апарып, не болмаса бандикамға апарып, аудио дыбыстарыңызды кіргізуіңізге болады. Бұл жерде тек қана жазу сызу. Үш бетіне сақталып жатыр. Сақталсын. Сақталып болды. Енді біз рабочий столдан ашамыз. Абай деп сақталып тұр. Ашайық. Қазақ тілі. Енді бұл жазуды жылдамдату үшін Camtasia бағдарламасына апарып, жазудың
жылдамдығын қосуыңызға болады. Бұл жердің өзінен ең жылдамы сол біз 100-ге қойып қойдық, одан жылдам қосылмайды. Тақырыбы абай. Осылай. Осылай келесі бетіңіз ашылады. Үсті өстіп кете бересіздер. Болды. Сосын келесі бетіңіз ашылады. Осылай жақтап жасап отырасыз. Түсінікті ғой, иә? Болды, осылай керек құжаттарыңызды жазып сақтап отырасыз. Сәттілік тілеймін.